Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Микки. Бүгін біз сіздермен Майнкрафт ойнаймыз. Бүгін мен не істегенімді білесіздер ме? Білмесеңіздер, ең бірінші лайк қойыңыздар, сосын көрсетемін. Давай, лайк қойыңыздар. Уақыт. Лайк қойдыңыздар ма? Ендеше көрсетемін. Мен бүгін істегенім Балди. Достар, қараңыздар, Балдиға ұқсай ма? Әлде маған ұқсап тұр әйтеуір. Міне, кәдімгі осылай таяғы бүкіл ұқсайды. Міне, аяғы да ұзын. Денесі борсықтау болып кетті ғой деймін. Әлі нормально ма? Не, түрі де ұқсайды. Достар, міне, мен жасаған еңбегім үшін лайк басып кетеміз, достар. Міне, бұл болса бір не, хан түскен сияқты, бірақ шашын өзгертіп тастадым өзім. Не, хан білмесеңіздер, қараңыз, міне. Осындай Майнкрафттың сөзі тұрады жемпірінде. Мынау болса жай, оған мән бермеңіздер. Достар, міне, Балди ұқсаса лайк басамыз, достар. Міне, тоқта, мен осылай жан-жағын көрсетейін. Міне, осындай. Мынаны да көрсете салайын. Кәдімгідей мынау болса жай. Міне, достар, лайк басамыз болсын. Достар, міне, өте керемет. Маған өзі ұнап тұр мынау. Өзім істеген Балди. Ал, достар, мен осымен видеоны аяқтаймын. Міне, Балдиді лайк басамыз, смело, достар. Және канал арнаға тіркелуді ұмытпаймыз, достар. Сіздермен болған Микки. Лайк басамыз, каналға тіркелеміз, комментарий жазамыз. Қос, сау болыңыздар.